Мама, қалайсыздар? Қалайсың, қалың қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Барлық жақсы ма, аман есенсіздер ма? Жақсы, да, аман есен, қалың қалай? Жақсымын мен де. Қазір полигонға шығайын деп жатырмыз. Оқу ату жаттығуы болғалы жатыр. Азамат болды деген осы міне. Жақсы, енді осы полигонда. Аман есен атқар, енді сені күтеміз біз. Мен де сіздерді сағындым. Жақсы, онда сау болыңыздар. Маңғыстау облысындағы еліміздегі қарулы күштердің ішіндегі жалғыз құрылым теңіз жаяу әскері. Ат айтып тұрғандай, теңізде де, құрлықта да ұрыс қимылдарын жүргізе алады. Біз келген күні әскери бөлім сарбаздары оқу-жаттығу жиынына дайындалып жатыр екен. Командир мырза, енді мына жігіттердің оқу-жаттығу жиыны дайындығы туралы айтыңызшы. Мына жерде каска киеді, қару алады, бронежилет киеді. Қазіргі таңда сарбаздар ант қабылдаған күннен бастап, олар толыққанды әскери қызметші болып саналады. Олар жауынгерлік кезекшілікке түседі, оқу ату жаттығуларына шығады. Сол себепті олар ант қабылдаған күннен бастап, оларға міндетті түрде өзінің мамандығы бойынша қару-жарақ беріледі. Әр әскери қызметшіге бронежилет, кевлар каскасы, жаңа форматтағы противогаздар беріледі. Бұл противогаз әскери қызметшіні қарсыластың жаппай қыру жою қаруын қолданған кезде әр сәтте дайын тұрады. Апауыр сияқты, киіп алып қанша сағат жүреді полигонда? Әскери қызметші болғаннан кейін ант қабылдаған кезде біз әр қиыншылықты төзеп беруге ант етеміз. Сол себепті қандай жағдай болмасын, әрдайым дайын, бірақ жорыққа шыққаннан кейін, оқу-жаттығу аяқталғаннан кейін түнгі кезекте жеке құрамды 30%-ден бөліп, 30%-ы демалатын, 30%-ы жасаққа түседі, 30%-ы әрдайым бұдайы байланыс жауынгерлік дайындықта тұрады. Әскери оқу-жаттығу өтетін полигонға келіп тұрмыз. Бұл теңіз жаяу әскері орналасқан базадан 15 шақырым жерде орналасқан. Енді қазір командирлердің бұйрығынан соң сарбаздар ауыр техникаларды, қаруларды қолдануға, ұрыс қимылдарын жасауға кіріседі. Қазір сарбаздар қандай техникаларды қолданып жатыр? Қазіргі таңда біз танкқа қарсы қол гранат атқышынан 40 миллиметрлік қарудан аты дайындығы кезіндеміз. Бұл қарудың басты мақсаты ол әскери техниканы, танкты, сауытты, транспортерлер және де жеңіл брондалған әскери техниканы жоюға арналған. Техникаға тиіп қана қоймай, оның оқтарын шалдырау барысы 200 метрге дейін жетеді. Тек танкке ататын оқтар бұл жерде? Бұл оқ өзі тиімді болғандықтан оны теңіз жаяу күшіне қолданған тиімді емес.
оны тек қана үлкен әскери техникаға, сауытты транспортерларға, немесе КамАЗ-ларға қолданған тиімді. Себебі оның жою күші мықтырақ, арнайы оның размері, өлшемі, көлемі бәрі жаудың кәдімгі қолданылатын әскери техникасына арнап қойылған. Онда атып көрейік. Атып көрейік. Мына алдымызда тұрған домалақ сары шеңбер, ол басты атыс бағыты. Оң жағыңызда қызыл үшбұрыш, және сол жағыңызда қызыл үшбұрыш, ол атыс алаңының қауіпті аймағы. Ол жерден атысты жүргізуге болмайды. Егер де атыс жүргізіп жатқан адам сол қызыл үшбұрыштан ары қарай асып кететін болса, оған міндетті түрде 2 деген баға қойылады. Себебі ол қауіпсіздік шараларын бұзды. Қара ақ толптар ол атыстың бастама жері. Қызыл ақ толптар ол атысты жүргізу жері. Осы бағытта келеді. Міне граната атқыш оның көмекшісі. Ол граната атқыштың көмекшісі оның граната атқыштың оқтарын орналастыруына көмектеседі. Мынау заряды, анау выстрелдің өзі. Мына жерде пороховой заряд орған кезде мынау порох жанады да, мына граната атқыштың несіне ударный валдасына орналады. Қолыңыз жұмыс осы жерде. Мынандай нәрселердің бәрі кинодан ғана көріп жүрсіз ғой. Өмірімде көрем деп ойламайтын мынандай ракета. Орнатылғаннан кейін бұл уже қауіпті болып саналады. Мен былай тұрайын. Енді қараңыз, ал, давай заряд. Бұл жерде граната атқыштың арнайы өзінің көздегіш, граната атқыштың көздегіші бар. Немесе механикалық көздегіші болады. Иә. Граната атқыш механикалық атын айта алады. Немесе арнайы граната атқыштың көздегіші атын айта алады. Қазір көздегішпен көріп, бірінші атамыз ба? Мен атып көрейін ба? Атып көрейін. Міне қараңыз, алдыңғы аяқ алдыға. Былай отырсам ше? Болды, болды. Міне. Оң қолымыз алдыға. Көріп қоймаңыз. Отырсыз. Мынаны ұстап тұрмыз. Мынаны болды. Міне. Енді міне көрдіңіз мына арнайы көздегішке. Мына көрінбейді менде. Көрінбейді ғой. Танкке көрдіңіз танкті? Иә. Мен атпай қояйыншы. Өздеріңіз ата беріңіздерші. Жоқ. Көзде отырам, я просто атпаймын ғой. Браво, готов. Выстрел! Есімің кім? Қатардағы жауынгер Жұматай. Қанша уақыт болды әскерде жүргеніңе? 7 ай. 7 ай? 4. Осы гранат атуды қашан үйрендің? Келдік. Келгеннен кейін әрмес уақыты бітті. Антымызды қабылдағаннан кейін бірден атыс алаңына шығып, ең біріншісін әнін атып көрдім. Одан кейін ұнады. Енді осы әскерді аяқтағаннан кейін қайда барасың, не істейсің? Осы әскерді аяқтағаннан кейін контрактымен қаласың. Қаласың ба? Тіптеш. Ұнай ма өзіңе? Тіптеш. Жарайды, молодец, жарайсың. Енді атып көресің ба? Қарамай. Попал, попал. Мені танкқа дәлдейді. Нұрза, енді маған түсіндіріңізші, жаңа тарсылдаған гүрсілдеген дауыстарды естіп, менде мына жүректен шешек қалмады, шынымды айтсам. Мына танк туралы, енді бұл мындай танкіні мен тек кинодан ғана көретінмін. Жүргізу де оңай емес, иә? Иә. Түсіндіре кетіңізші. Біріншіден танк Т-72 Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің танк құрамалары. Бұл қысқаша мінездеме беріп жіберсем, бұның салмағы 41 тонна.
Экипаж құрамы 3 адам, оның ішінде танк командирі мына жерде орналасады. Оған қарама-қарсы көздеуші оператор орналасады. Механик жүргізушінің орны мына жер. Көріп отырсыз да, қалыңдығы қандай? Бұл тек танкі оқу-жаттығуға арналған танкі ма, әлде? Жоқ, жауынгерлік. Жауынгерлік. Бұл жерде мына төрт бұрышты кішкентайлық айтып кетсем, бұл қорғаныс, динамикалық қорғаныс, ішінде кумулятивтік струялар болады. Қарсылас жау оқ жаудырған сәтте, иә, мынаған тиген оқ, иә, ары қарай өтпейді, ішіне қарай. Ішіне өткізбеуге қарсылайды. Қаруына келетін болсақ, 125 мм-лік зембірек, маркасы 2А46 және оған қасына 7-62 мм-лік пулемет орналасқан, анауынға орналасады. Және жоғарыда жана жабық тұрған тенттің ішінде 12-7 мм-лік пулемет. Оны танк командирі қолданған. Айтып отырсыз ғой, тартылдаған дауыстар деген ол 125 мм-лік зембіректен атылатын оқтардың бізде үш түрі бар. Ол біріншісі бронебойлық, екіге бөлінеді. Мынаусы заряд, мынаусы снаряд. Қанша килограмм мына жерде? 29 килограмм. Бірге екеуі 33 килограмм болады. Бұл броне сауытты брондық объектілер жоюға арналған. Екіншісі кумулятивтік. Бұның мақсаты жаңағы қарсыластың танкісіне қарай атқан кезде бұның өзінің ерекшелігі бар. Тиген жағдайда кумулятивтік струя темірді, бронды жарып өтіп ішіне қарай. Осколочный фугасный деген снаряд бізде. Ол қарсыластың тірі күшін жоюға арналған. Қарсылас дегенде адамдарға атылады ма? Олар кімдерге атылады? Бұл адамдарға атуға арналған. Ал мына біздің екі снарядымыз ол брондық техникаға қарсы. Техникаға, КамАЗ, осындай танкке атылады. Жеңіл брондық, ауыр брондық. Біздікі танкымыз қазір ауыр брондық объектке жатады. Ат алаңына жүгіре, бас! Оқу-жаттығу жиыннан соң сарбаздардың ұрыс қимылдарындағы әскери тәртіп пен міндетті қаншалықты орындағаны, техникалар мен қару-жарақты қолдану тәсілдері, команда бойынша жасаған әрекеттері барлығы бағаланады, сараланады. Қыздандар! Ар тексерілді! Полигонда сарбаздар жан-жақты дайындықтан өтеді. Әскери қақтығыста майдан даласында жүргенде жауға қарсы күш қолданумен қатар өздерін қолдану тәсілдерінде үйренеді. Бол. 20 рет. Шарақатты 30 метрге жүгіру. Қой. Тізде. Атауы жоғары. Жоралып жүрге кіреді. Тізет! Бол! 3.46, первый. Сіздер сұрайыншы, осында қолайсыз ауа райына қарамай, осында жаттығулар жасай бересіздер ма далада? Иә, әрдайым жасаймыз. Аптасына неше рет бұндай жаттығу жасалынады? 2-3 реттен жасалады. Жаңбыр, суық, жел, ешқандай ауа райына қарамаймыз. Бұл жаттығулар адамдарды құтқару үшін дедіңіз ба? Бұл жаттығулар әскери қызметшілердің ұрыс барысында өзімдің шыдамдылығын, төзімділігін баптайды. Қанша жерде, қандай қиыншылықтарды, қай жерде минусы бар екен біліп алады. Онда жасап көреміз ба? Жасап көрейік. А мен қазір жасап көрсем маған қиын емес пе? Бірінші кезден бастап қиын болады. Жақсы, онда көрейік.
қолмен, аяқпен, шынтағыңызбен мінтесіңіз. Сосын керісінше. Кішкене қат, кішкене қат. Бізді бүгін нағыз марпех болыңызды құттаймыз. Дерет және теляшка. Рахмет, мен нағыз марпех шатандым басын ба? Рахмет. Енді осы теңіз жайық әскерінің қызметі мен жұмысымен таныстырыңызшы. Бұл жерде қанша сарбаз бар, қанша адам қызмет етеді? Бұл әскери бөлімнің бірінші мақсаты бұл Қазақстан Республикасы қарулы күштеріндегі ең жалғыз теңіз жайық әскерлер бригадасының бірі. Бірінші, екіншіден бұл әскери бөлім құрлықта да, теңізде де өз тактикалық әдістерін қолдана алатын бір бригаданың бірі. Адам санына келетін болсақ, бізде ең үлкен әскери бөлімнің бірі. Сарбаздар да, офицерлерде де, сарбаздар. Ең көп сарбаздар сіздерде, иә? Ең көп сарба біздің әскери бөлімде. Мыңнан асады. Қазақстан бойынша? Қазақстан бойынша. Полигоннан келгеннен кейін казармадағы атмосфера мүлде бөлек. Шаршап келсе де, оқу-жаттығуда әскери техникаларды қолданып, оқ атып, жігерленген жігіттердің жүзінен батырлық, қайсарлық, ер жүректік байқалады. Әскери тапсырманы мүлтіксіз орындап келген сарбаздардың демалуына, кітап оқып, теледидар қарауына, тіпті музыкалық аспапта ойнап, ән салып көңілдерін сергітуіне де уақыт беріледі. Так, назад там да куркуна, сосын қолғанымыз. Жа, күні шөткі шөйеді. Дамир, сені шөткі жөйеді. Мән, как раз. Әттілерім бәрін бөліп бөлім оңды жүктер. Сосын өзіміз отырып, асық бай жейміз. Бәрекет сізді қысқыз. Асық болсын, асық болсын жүктер. Дүнгі қаланы аралап тыңдайтын бәндері де қос. Алдымнан дос, жоғарында ұшақта өлісіп, ұшақта қысып. Теңіз жайық әскерінің бір күніне арнаған шығарылымы тәмамдалды. Осындай әскери құрылымға қарап, қорғаныс саласының әлеуетіне, қазақ армиясының мүмкіндігіне сеніміміз артады. Еліміз тыныш, ел іргесі берік болсын. Mm-hmm.